оператор робтың бұрынғы басшыларына қатысты негізгі сот отырысы 17-ші сәуір күн өтетін болды бүгін істің кезекті алдын ала тыңдау өтті ал айпталушы тарап бұған дейінгі отырыста іске қатысты өтініштер жасаған еді оның үшінде тағы бір ғатар азаматты тергеуге алу мәселесі де бар сондай ақ сотталушылардың төртеуінде уақытша ұстау босатып үй қамаққа жіберуді сұраған дегенмен сот өтініштердің қайсысын мақұлдамады мы просили направить дело прокуроров. біз соттан істі прокурорға қайта жіберуін сұраған, біз себебі бұл жерде толық зерттелмеген тұстары өте көп біз істі жүргізу кезінде біраз заң бұзушылықтар болды деп есептейміз біраз материалдармен бізде айып айыпталушының өздері де таныса алмады бірақ бұл өтінішіміз ескерусіз қалды